14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Қарапайым күртешені әрлеудің тәсілі. Көлеңкеде өсетін гүлдер мен олардың түрлері. Балаларда жиі кездесетін көз аурулары. Сәлем, достар! Бүгін мен сендерге күртешеге сурет салуды үйретемін. Ол үшін бізге матаға арналған бояу қажет. Және де инелер. Және де мынандай гүлдің сызбасы қажет. Ал енді бастаймыз. Бірінші, біз бұны жылжып кетпеу үшін түрегіштермен әр қанатына қойғаны дұрыс. Күртешеңіз ескі болса, немесе бір жеріне дақ түскен жағдайда, оны қоқысқа тастауға асықпаңыз. Осы тәсілмен әрлеп күйлеріңізге болады. Немесе қарапайым болған кез келген күртешені осы әдіспен сәндеп алуларыңызға да болады. Ал енді сызып аламыз. Мінекі мен болдым, енді инелерін апыстаймыз. Міне күртешеміз дайын болды, енді бұны бояймыз. Оңтүстікте джинс материалы шығарылады. Жергілікті кәсіпкерлер бұл жобаны пәкістандық компаниямен бірігіп қолға алмақ. Бұл жаңалық көпшілікті қуантары сөзсіз. Өйткені бүгінде әрбір екінші тұтынушы джинс матасынан тігілген киімдерді таңдайды, дейді өндірушілер. Мен қызыл және сары түсті таңдадым. Өйткені олар ашық түстер. Сондықтан да мен қызыл мен сары түсті таңдадым. Киімге ерекше сән береді. Қазір қыздар сәнді киімгенді жақсы көреді. Үйдегі бар заттармен сәнді киім жасап алсаңыздар болады. Жақсы сіңілім үшін екі-үш рет бояймыз. Мен сіңілімнің күртешесін бояп жатырмын. Ол балабақшадан келгенде мен оған сыйлаймын. Қолым бос кезде қолөнермен айналысамын. Әртүрлі заттар жасаймын. Енді екінші күлді бояймын. Ол үшін бізге сары түс қажет болады. Бұл киімге арналған бояу. Киімді әрлейтін болсаңыз, осы бояуды алғаныңыз абзал. Кез келген матаға және былғары терінен болған матаға да жақсы сіңеді. Басқа бояуды қолданар болсаңыз, жуған кезде кетіп қалуы әбден мүмкін. Айта кететін жайт, сурет салған киімдеріңізді қолмен жуған дұрыс. Сонымен қатар, суретті салып болған соң, оны 24 сағатқа кептіріп қою керек. Неке болдым. Сабақтар мен жапырақтарын жасыл түске бояймыз. Міне мен болдым. Енді бұл бір күн кебуі керек. Мен бұны сіңіліме сыйлаймын. Оған сыйлық болсын деп. Сіңілім қатты қуанып қалатын шығар. Сау болыңдар, достар. Өсімдікті егу алдында ең алдымен неге мән беру керек?
Кез келген өсімдікті аулаға егер алында, оның бірнеше ережелерін қадағалаған жөн. Ең бірінші, ол өсімдіктің формасы. Мысалы, егер де сіздің аулаңыз кішкентай болып жатса, оған мысалы биіктігі 25 метр болатын ағашты мысалы отырғызуға болмайды. Немесе керісінше аулаңыз кең болып жатып, ол жаққа мысалы майда өсімдіктерді егуге болмайды. Болады әрине, бірақтан да бір сәнін келтіріп, формасын келтіріп егу керек. Көлеңкеде өсетін гүлдердің түрі қандай? Көлеңке жақсы көретін өсімдіктерге, бұл менің қасымда тұрған мына хоста өсімдігін келтіруге болады. Шырмалып өсетін өсімдіктерден бұл ұшқат, орысша жимолость дейді, немесе латыншала никера деп атап жатады. Одан басқа, мына артында өсіп тұрған папоротник дейді, қазақша қырық жапырақ деп жатады, яғни споралар арқылы көбейетін өсімдік. Гүлдерді отырғызар алдында қандай ерекшеліктерге мән берген дұрыс? Күнді жақсы көретін өсімдікті көлеңкеге егуге болмайды. Және де тура сол секілді көлеңкеде өсетін өсімдікті күнге егетін болсаңыз, ол мысалы күннің көзінен қурап кетуі мүмкін, өйткені ол көлеңкені жақсы көреді. Көлеңкеде өсетін өсімдіктер көп, оны сол өсімдікті егер алдында міндетті түрде сатушыдан немесе осы атауын білсеңіз, интернет турлары арқылы іздеп тауып, соның өзінің күтіміне байланысты қалаған жеріне отырғызған дұрыс. Балаларда болатын көз ауруларының белгісі. Ата-ана баланың дене бітімі мен қимылындағы өзгерістерге жіті көңіл бөліп отыруы керек. Көзін жыпылықтату. Бала үнемі көзін жыпылықтатса, көзіне беймәлім нәрсе түсіп кеткендігін ескерумен бірге, көзіне ақ түсу, көзінің дәнекер қабықшасының қабынуы сынды ауруларда осындай белгі байқалатынын ескеріңіз. Егер баланың көзін үнемі жыпылықтату себебінен бет әлпетінде өзгеріс болса, онда бұл кішкене балаларда көп кездесетін тынымсыздық ауруының белгісі болуы мүмкін. Сондықтан бұған немқұрайлы қарауға болмайды. Балаларда жиі кездесетін көз аурулары қандай? Балаларда жиі кездесетін көз ауруларына тоқталсақ, олар туа пайда болған және жүре пайда болған деп екі үлкен топқа бөлінеді. Туа пайда болған аурулар, ол көбінесе тұқым қуалайтын аурулар және де құрсақ ішіндегі жатқан нәрестеге әсер еткен әртүрлі зиянды факторлар әсерінен пайда болатын ауруларды айтамыз. Тұқым қуалайтын аурулардың негізгісі ол көбінесе катаракта ауру, яғни қарашыққа ақ түсіп баланың көрмей қалуы. Және де суқараңғы глаукома дейміз, яғни көзішілік қысымының жоғарылауын салдарынан пайда болатын ауру. Кейбір кезде көзіші ісіктері, ретинопластома деген ауру, тұқым қуалайды, Марфан синдромы сияқты ауру, тұқым қуалайтын ауруларға жатады. Сонымен қатар, көзін нұрдан көлегейлесе, мұндай балалар өте жарық ортада көзін жұмып алады, қараңғы жерлерде ойнағанды ұнатады. Бұл қызыл сулы бөрткен және басқа да жұқпалы аурулардың белгісі болуы мүмкін. Сондықтан баланың жарықтан жасқану белгісі байқалса, дәрігердің көмегіне жүгінген жөн. Құрсақтағы баланың жанарына қандай нәрселер зиян? Мұндай жағдайда көбінесе анамыз арқылы ата-анасында осындай көз ауруы бар болғанын анықтап, алдын ала ерте кезде ем шараларын қолдануға болады. Ал құрсақ ішінде немесе нәресте деп болған жағдайда әртүрлі зиянды әсерлерден пайда болатын аурулар, оларды анасының денсаулығына байланысты, яғни анасына қабылдаған дәрілер, қабылдаған зиянды заттар бәрі кері түрде баланың көзі көру мүшесінің дамуына әсер етіп, келешекте су қараңғы, катаракта, әртүрлі көз ақаулары сияқты ауруларға әкелуі мүмкін. Көздің қызаруы. Баланың көзі қызарып, көзінен сарғыш жас шыққан жағдайда, бұл балаға қызылша шығудың алдындағы байқалатын белгі болып, бұдан әрі тұмау, көздің дәнекер қабықшасының қабынуы сияқты жағдайлар болады. Елімізде осындай аурулардың алдын алу үшін қандай шаралар қолға алынған? Біздің мемлекетте осындай ауруларды алдын алу үшін дер кезінде анықтау үшін туған нәрестелерді міндетті түрде окулист қарайды. Бірінші қарауы ол перзентханадан шыққан кезде болады. Тұратын жерде окулистке барып, сол жақта қаралатын науқастар.
Егер сол бір ақау анықталған жағдайда, ондай балалар зерттеліп, керек болған кезде арнайы ем қабылдайды. Тоқтап кететін жай ол мысалға шала туылған нәрестелер. Қазіргі кезде медицинаның жоғары дамуына байланысты біз 800-900 грамм салмақпен туған, 20-25 аптада туған нәрестелерді өмірін сақтап қалуға мүмкіндік бар. Бірақ бұл балаларда бүкіл ішкі мүшелері, оның ішінде көзде дұрыс дамымаған соң, бұл балаларда келешекте ретинопатия недоношен дейді, шала туылғандардың ретинопатиясы дамуы мүмкін. Яғни нәтижесінде көзде тор қабықтың сылынуы дамып, ондай балалар келешекте соқыр болып қалуы мүмкін. Яғни ондай балаларды біз ерекше қарап, егер дер кезінде олар лазермен ем қабылдаған жағдайда көз көруін сақтап қалуға болатындай жағдай жасауға тырысамыз. Көзден жас ағу. Баланың көзінен кейде аз, кейде көп жас ағады. Бұл тыныс жолының қабынуының белгісі. Жұқпалы тұмауда баланың көзінен жас ағады. Бұдан бөлек, мұрын қуысы қабынған балаларда бұл белгі бір шама басым болады. Көз ауыратын бала мен көз ауыратын ересектің айырмашылықтары қандай? Балалардың ерекшелігі олар әрине шағым айтпайтын, сол ересек адам сияқты. Көп уақытқа дейін өз көзіндегі бар ауруын ата-анасынан қорқып, жасырып жүреді, оған мән бермейді де. Бізге келген балалар көбінесе асқынған сатыларда келеді. Және де балалардың ішіндегі организмнің ерекшелігі кез келген отаға олардың көзінде қатты қабыну басталып, сондай басқа ерекше жүреді. Бәр процестері өте қарқынды жүреді көздің ішіндегі. Сондықтан бір жағынан олардың барлық жасаған оталардың көп жағдайда нәтижесі өте жақсы болып, олар кейбір кезде толық көру де қалпына келумен бірге, кейбір кезде мындай пролиферативті реакциямен көздің ішін тыртықтанып, қатты қабынумен де болуы мүмкін. Яғни балалардың көз аурулары ол ерекше бір сала, және де оларды емдеу өте кейбір жағдайда қиындыққа соғады. Бірақ балаларда, жаңа айтқандай, репаративті процестері де өте жақсы. Дер кезінде ем жүргізгенде көз көруін сақтап қалуға да болады. Алыстан көре алмау. Бала кітапты немесе басқа нәрселерді көзіне өте жақына келіп қараса, жедел дәрігерге көрсету керек. Балаларға теледидар, компьютер, қол телефонына қаратпай, оған қажетті витамин, кальций және басқа минералды заттар беріп, түрлі дене шынықтыру әрекеттеріне қатыстырып, ағзасының ауруға қарсылық қабілетін жоғарылату керек. Балалар көз қуанышымыз, болашағымыз. Болашаққа қарар көз жанарымыздың нұрын сақтайық. Келесі бағдарламада жүздескенше.